балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Сен эдин сезимди эрксиз баураган, көңүлдүн алалы бир сен деп лаулаган, сен көркүн көз тартып жүрөктү жаулаган. Халде жаткан Мадидин жүрөгү токтоп калат. Мадидин өлүмүнө араша болгон Айдана. Жаназар Сахи менен Гүлназды жерлөө расымын өзү уюмдаштырат. Сөйтүп жүрүп, Сахидин үйүн түнтүп бүтүрөт. Айдар телестудия кызматкерлерине Мадидин каза болгонун кабарлайт. Жаназар Мадидин тирек экенин биле тура, ал тууралуу Айдарга айтпайт. Жылдыз катты күйзелисте. Калихан онун көңүлүн аулоо менен Мади эсин жыйып, өзүнө келет. Жаназар Калиханга Жылдыз мен Айдарды шетелге жиберу туралы ой тастайды. Мынаны ал балам. Бул саган. Бул не? Акша. Акша? Кандай акша? Меники кой. Ого. Мында бир аз акча бар экен го. Муну кайдан алдыңыз? Акчанын баарын акем иштешеди го. Өзүмдүн жыйнаганым го. Бир аз бакапты. Ана жака барган соң керек болот. Бирок бул тууралуу акең айтуушу болма. Сенин тартып алып, маган бакырып урсуп жүрөр. Жарайт, жарайт, айтпам, коркпаңыз. Рахмат мага. Мен сиңа міндетті түрде ол жақтан сыйлық әкеп берем. Маған ештеңенің қажет жоқ балам. Өзің аман есен барып келсең болды. Жарайды, мам, мен қалаға барып кетейін. Ана Италия елшілігіне барып, виза қойылған төлқұжатты алып қайтуым керек. Анандағы заттарға тиіспей қойыңыз, келген соң өз береді балам. Жақсы, мам. Тир адамды жерлейбиз деп жүргөнбүз. Масқара болду. Айтпа дейм. Сен сұрастырып билмегенде типти. Масқара болду экенбиз. Айтпашы сот эшинде эмес, сондай бир кино бар го. Кейипкер жумушка келгенде өлдү деп сүрөтүн илтип коёт. Иә. Бирок ол комедия го. Ал биздин жагдайыбыз одан башкача. Иә. Орын толмас ауыр қаза. Енді Мәди аман болса екен. Айтпақшы, ол сол ауруханада әлі жатыр дейді. Барып қайтуымыз керек еді. Ұят болды. Енді біз оны қаза болды деп жүрдік қой, қайдым деп. Өзі қызы бір хабарласып қоймай ма? Сен де айтасың ау. Есі түсі жатқан адам қалай хабарласып, есін жақындағаны жетті дейді. Барып қайту керек. Білейік. Мүмкін бір көмек керек шығар. Я мүмкін. Қалихан? Не болып қалды апа? Жұлдызға ақшаны қолына бересің бе? Жоқ әлде карточкасына саласың ба? Өзіне қалай ыңғайлы, солай беремін ғой. Ей, бір
Алыс жер таңдаға дарындарыш. Алыс дейтін түгі жоқ апа. Ұшақпын ұшып барады. Италия деген бір әдемі жер өзі. Теңізді де көреді. Мен ғаламтордан бір пәтер тауып қойдым. Сұрастырсам, жалға алуға болады дейді. Керемет қой. Әке. О не қызым? Мәдиді қайда жерледі? Қызым, оны әкешесінің жанына жерледі. Тұра қара. Сол жаққа. Оң жаққа. Де жоғары. Жақсы. Қолыңды тексерейік, саусақтарын. Кәнеке, саусақтарыңды қозғалтшы. Жақсы. Енді келесі қолдың саусақтарын көрейік. Қозғалт. Өте жақсы. Ертеңнен бастап. Екі рет массажға апарасыздар. Жарайды. Күніне екі рет. Аяғын тексерейік. Былай сезесің бе? Қабылай сезім бар ма? Қабылай ше? Бұлай. Ертең невропатолог дәрігерін, хирург дәрігерін шақырып көрсетесіздер. Жарайды. Уайымдама бауырым. Осы палатаға ауысқанның өзі бір үлкен нәтиже. Әлде емделіп кетесің, орыңнан тұрып кетесің. Жарайды, жақсы сау болыңыздар. Қасында отырудан жалықпадың ба? Мәди? Сен... Сен сөйледің ғой? Өзіңді қалай сезініп тұрсың? Сен бетірмін. Мәди, сен сөйледің ғой? Заттарым қойды. Заттарым? Қайтесің? Не керек? Едім. Күлді керек. Оң не істейсің? Тауып берейін керек болса? Маған ноутбук керек. Ол еді алып келесің бе? Жарайды. Түстен кейін алып келем саған. Өтінемін. Қазір алып келесің бе? Жарайды. Қазір десең, қазір алып келем. Thank you.
Sen... Kalın kalay balam. Жақсы жаныздар. А. Аман қалғаныңа Құдайға шүкір дейік. Бәріміз қабырғамызға қайысып қатты қайғырдық. Әке шешеме бір уыс топырақты салмады. Сенің атыңнан мен салдым айналайын. Оған уайымдама. Алланың жазғаны осы болды. Қайтеміз енді. Ел жұрт жиналып, Сахи мен Гүлназды соңғы сапарға аттандырдық. Бәрін де өзім ұйымдастырдым. Рахмет сізге. Рахметті маған емес. Сен осында дер кезінде алып келген Айдарға айт. Ол болмағанда бәлкім сенен даярлық болар ма еді. Жұлдызым қалай екен? Білдіңіздер ме? Жұлдыз ол кетіп қалды. Қайда? Қалихан оны шетелге жіберді. Қанша уақытқа кетіпті? Мәдижан, қайтесің сол жұлдызды? Ол алысқа ұзақ сапарға кеткен сияқты. Ұмыт оны. Мында біз екеміз келіскен ақша. Қарайын десең жөндеп қарап ал. Сізге сенем. Ал, келесі кездескенше. Жақсы сау болыңыз. Алло. Ақша менде. Сізбен кескен жерде кездесеміз бе? Жарайды. Сен сонда бара бер. Мен бір жарты сағаттан кейін сол жақта болам. Жақсы. Алма дейсен. Сенің ренжіме. Тауыр келгенде екеміз біраз ұзағыраған кімдесерміз. Менің кетігім керек болып тұр бір тығыз шаруаларым бар еді. Ал мынаның ішінде жеміс жидек бар, алып жей ғой. Енді тез сауығып кет. Аман бол балам.
Kaçın geldin? Köp bolgan jok. Akşa kayda? Akşa bugün bolmaytın boldu. Bolmaganı kalay. Sen jaagana akşa kolumda degen siyaktadın. Bagana baykama aytıp koldum. Sen öz esiñ durıs ba? Biz olarga kanşa mal ötküzdük. Әлде ақшаны алып менен жымқырайын деп тұрсың ба? Ой, менде ақша, менде қалжыңдай қал. Міне мында ақша. Әз. Қалжыңдағаным дейді. Қалжың дұрайын сен. Әке. Мына үй кімге қалатын болды? Бұл үй бізге бермайын деп тұр ғой балам. Неге? Сақи ағаның сізден басқа туысқаны жоқ қой. Өзімізге қалса жақсы болар еді. Ол жағын мен де ойланған балам. Бірақ бұл үйдің мұрагері бар. Кім? Сізден басқа кім болуы мүмкін? Оны кейін біле жатарсың. Жарайды. Мен жұмыс шақырып тексерейін ана. Қалиқан маған тапсырып кетті ғой. Әке, сіз менің ақшамды бермедіңіз. Әр бастан 1500 теңге мен қой. Бермедім? Иә. Бердім деген деп ойлаған. Дың болас. Әке, мен осында қала берейін. Кешке қалада жұмыстарым бар. Мә. Әйтеуір қаңғырмай таныс жүр. Не істесең де пайдалы жұмыс істе. Пайдасы істелген жұмыс босқа өткізген уақытпен тең. Білем, әке, айтқансыз. Пайда адамның жеке басының қамы деп. Түгел ме? Жарайды онда. Мен жүрейін. Сенің келгенің қандай жақсы болды. Әйтпесе мен жынданып кететін сияқтымын. Мен жаңалығым бар. Үйдегілер мені сенімен барып келуге рұқсат берді. Керемет. Ал екіншісі? Екіншісі заттарымды жинадым. Жол жүруге дайынмын. Ол да жақсы жаңалық. Менің киімдерімді әжем жинастырып жатыр. Сосын өзім реттеймін ғой. Тағы үшіншісі бар. Мен сенің әкеңе өз атанымның рұқсат берген құжатты алып келдім. Жақсы. Не болды? Бір түрлі қарадың ғой. Өзгеріп кеттің бе? Иә. Есейіп кеткен сияқтысың. Әжем, жүдеусің, тым арықсың дейді. Білмеймін, мен оны өзім байқамаймын. Қойш, қандай тағы да жаңалықтар бар? Мен теледидар, интернетке кірмегелі көп болды. Білмеймін не болып жатқан. Оның үстіне телефонымды шағып тастадым. Балалар сәлем айтып жатыр. Хабарласқы дегендері бар, бірақ сен телефон жоқ екенді білмейді ғой. Иә. Рахмет оларға. Міне, тік ұшаққа да билет алынды. Апа, интернет деген қолайлы екен ғой. Үйде отырып ақ, қалаған затыңды аласың. Билетті қай уақыт қалдың? Ертеңге. Түскі сағат 2-ге. Демек олар әуежайда сағат 12-де болу керек. Үйден сағат 10-да шықса үлгереді. Жолдан Айгерімді алып кетеді апа. Қой, барып тамақты ұстап қыздарды шақырайын. Жұлдызымның қарына шықпаған шығар. Сәлем, дама. Сәлем. Қалай, бүгін кездесу уақытта боласың ба? Мен бір керемет жерде отырмын. Жоқ, мен бос емеспін. Ойлан. Жақсы демалыс болады.
Сау бол. Sen? Sen bunda ne yapıp jürsin? Ne istep jürsin deyim? Sen şi? Sen kaydan jürsin bunda? Basında aŋdıp, oŋbağandıq jasap, endi uyalmay zattarını aktarıp jürsin be? Men hazır polisiya şaqıram. Bar. Şakır, iki oru tüstü de polisiyağa men xabarlasam qaytpeksin. Ha? Bütün üydün esigin qalay aşqanıñdı qaytıp tüsündiresin. Bu yerde men emes, sen bütünsin. Bu menin tuusqanım ekenin umıtqan ekensin qoy. Tuustığın osı mı? Senimine kirip, artınan aŋdıp, bolmağandı boldı dep. Jıldızdıñ akesine jamandağanıñdı qalay tüsündiresin? Дегеніңе жеткен шығарсың. Мен бәрін айтып беремін. Айт. Бар, айт. Сенің оңбаған екеніңді бәрі білсін. Жаба осыңды. Мен жұлдызға хабарласам. Айдана, тоқта. Тоқта, қайда барасың? Жібер мені. Жібер оңбаға. Қайда барасың сен, а? Жек сұрын! Кім жек сұрын, а? Сен не? Мен артынан аңдып жүрмісің? А? Жоқ әлде мені ұнатып қалған шығарсың. Жібер мен арсыз неме? Сен ұнатқанша өлгенім артық, ұқтың ба? Ол, өл! Өл! Егер мен тұрғал бірге бірден айтатын болсаң, мен сен тұрғал шешен айтам, ұқтың ба? Құтың ба дейм? Анама тіл тигізуші болма. Мен сенің анаңа тіл тигізіп тұрғаным жоқ. Мен сенің қандай екеніңді, сен туралы шындықты шешең айтып беремін. Және оны қалай жеткізем. Соны ойлан. Не деген жауыз адам едің? Өзің кімсің? Өзің туралы ойландың ба? Ал енді бара бер. Бар. Анаңды ойла. Мен Мәдидің затын алып кетуге келген. Қажет деп сұратып жатыр. Не? Сен есіңе адасқансың ба? О дүниедегі Мәдиге бірдеңе керек болып қалып па? А? Я естідім, естідім, а? Жарайды, қазір барамын. Бәрі дұрыс па? Көңіл күйің жоқ қой.
Жұмыста бір деңе болып қалды ма? Әй, жұмысың бар болсын. Асақидың үйін бір жақты қылам ғой деп ем. Ол да болмайтын болды. Неге? Әй, мәде ғой баяғы. Сол жатқан күй жүріп бөтеме деп ойлап ем. Есін жиіп сөйлеп жатыр. Жарайды. Қандай үйде қалатын белгісіз ғой. Оныңа жұлдыз біліп қоймасын. Ол қайдан біледі? Жақында кетеді ғой. Сен қайда шықтың? Ал Қалиханға барып жұмыстың жағдайын баяндай. Мазан алып жатыр ғой. Мінеке Қалекен, мынау қыстаққа көшетін болдың саны. Мұны осында қалатындар ғой. Сенің туысқаның басына тас орнату керек еді. Ой, Қалекен, оған қазір жағдайын көтермейді. Балқаш жоқ. Есептеп, қанша келетінін маған айтарсың. Рахмет, Қалеке. Алдым, мен есептеп олайын. Жақсы. Апа, жұлдыз не істеп жатыр? Отыр ғой. Киіміңді жинап та шық деп едім, үндеген жоқ. Өзі жинап алар. Ертең кететін білетін шығар? Біледім. Айдана? Сен бұсың? Не болды саған? Ауырып қалдың ба? Жоқ, мам. Шаршадым. Қатты шаршадым. Айттым ғой саған. Күндіз-түні жұмыс істеу оңай емес деп. Мен жұмыстан емес. Адамдардың қатты кестігінен шаршадым. Өмірден түңіліп кеттім. Сені біреу ренжітті ме? Мама. Айтшы маған. Кім сені ренжіткен? Лапасыздық. Арсыздық, мама. Жұмбақтамай айтсаң сен Айдана. Ренжімеңізші маған, мама. Несіне ренжейім жаным? Күнім менің. Күнім менің. Жыламас жаным. Жылама. Кешіріңізші мен. Сіздің еркелеткен сөздеріңізге лайық емеспін. Жылама жаным. Бұл өмірде менің де жылағаным жетер. Әке. Мен бүгін ана жігіттермен сөйлесіп қойған. Малды сендерге әкем өткізіп тұрады. Өзің жұмыс жасай бересің ғой. Оларың келістім айту. Келіспей қайда барады? Кім біледі енді? Менен қорқақтап жүре ме дегенім ғой. Қорықпайды, оларға да ақша керек. Мен мынау сол жігіттердің телефоны жазылған. Ескертіп айтып қойған. Әкем сендерге хабарласады деп. Өзіңіз ақырын сөйлесіп жұмыс жүргізе бересіз ғой. Бәрекелді, мынауың дұрыс болды балам. Қалиханның осындай жағдайын пайдаланып өткізіп жүрген малдың санын біраз көбейтіп алсақ болады екен, ә? Дұрыс. Әке. Мен бүгін Сағияның үйінен бір қонақ көрдім. Не алған мұны? Сіз ойласаңыз түсіңізге де кірмес еді. Шарипаның қызы Айдана? Ол не? Білмеймін.
Bir zattarı da alıp kötü gelindik bu. Ne olan zattar? Madi'ye kerek zattar deyin. Abdi ne sağlısın? Jindan kım bu, bir bölüz. Aldım ben zattarın. Sen ne istedin? Şanındaysam, ben soğuz tüsünmedim. Alımda kuf çıktım bir dün. Ne isteyim ben de? Doğru istiyorsun oğlum. Senin de o kızdan baylansı bayık o. Odan da ne yıldızda öyle. Şedelge barğında bulay, köz ğırın sağlıp, köngünden şağı odırız. Ekeğinin jaksı olanın mağın jaksı oladı. Sonu unutpa. Tüsünüm gü. O zaman oyunda mağaz. Oyumda ayım balam hem bärinde oyumdayım. Tek öytevür. Oy olğa maksatımın bağırlı oranında olsa bağış erken. Әжен мен қабарласып тұр, жарай ма жарығым? Осы киіміңе шығасың ба? Иә, әжем. Киінбейсің бе? Таңғы самал салқын ғой. Жаурамаймын. Қызым, мында келші. Мынаны ала ғой. Ай сайын ақша түсіп тұрады. Ақшаны қысылмай жырадай бер. Өзінен аяма. Кәсіпкер серіктесімнің Миланда жақсы танысы бар. Сол өз сендерді қарсы алып орнастырады. Келісіп қойдым. Рахмет. Мен жарығым бе. Киімдерді апарып қояйын. Абайлап жүр балам. Ана мынау жерге бара жатқан жоқсың, шетелге кетіп бара жатырсың. Ол жердің жері де бөлек, елі де бөлек. Уақытың болса хабарласып тұр. Иә, мама. Мама, кетерсіз ме? Заттарымды жинап алайын. Жинай бер енді. Әуежайға барғанда заттарыңа ие бол. Біреу-міреу ұрлап кетіп жүрмесін. Ой, айтасың сізден мама. Мен бір өтінім болмасам ұрлатам ба? Ол, дайынсыңдар ма? Иә. Жылдамдатыңдар енді. Сенде ғана Қалиханның үйіне бар. Жүнзіздар дайын бекен біл. Әлі ана қыздың үйіне соғымыз керек. Жарайды. Әй! Оу! Сен ана кешегіме айтқан сөздеріңнің тұн жоқ шығарсың? Жоқ. Ар жақта май, қыл жақта май дұрыс жүр. Ана жақта жұлдыздар еншіткенің. Мына жақта менің басым бетті дей бер. Қасында қызға жолама. Жарайды, жарайды. Кім біледі оның қандай қыз екенін? Сосын ана ақшаңа, заттарыңа ие бол. Көрінген нәрсеге қызық қой. Ал мен бір сөмкемді көлікке салып қойдым, а? Енді мынаны апарып салу керек. Енді апарып сал, мен салмайтын шығармын. Әрине өзім салам, не болды әке? Әке, ана сатылатын малдардан мен үлесімді жинап қоятын шығарса? Ақшыды басың қалық. Ә, сен ана жүретін жолыңды ойла. Менің айтқандарым істеп ал алдымен. Қарамын. Үлесім дейді ғой. Ол жарайды әке, ойнап айттым ғой, ренжімеші. Ойнап айтсаң да, ойлап айт. Мүгедек болып қалады дейді ғой. Әрине, бишара жасы білген. Теледидардан көргенмін. О бала енді ол жақта жұмыс істей алмайтын шығар. Бидан тезірек кетерші, қаттырақ. Елдің сөзіне мән бермеші. Құлағым керек емес. Алтын, қайда жүрсің де аман жүр.
жолың болсын қызым. Ал ертерек жүрейік енді, кешігіп қаламыз. Қолымыздан келгеннің барлығын жасадық. Бірақ ешқандай нәтиже бермеді. Өкініштісі ол жігіттен жүре алмайды. Сіз өзің айттыңыз ба мұны? Жоқ, мен өзім айтқан жоқпын, бірақ ол жігіт іштей сезінетін сияқты. Ал шетелдің клиникалары көмектесе алмай ма? Жоқ, біз сол шетелдің клиникаларымен тікелей байланыстамыз ғой. Олардың да шамасы келмейді. Өкінішті. Басқа қалай көмектессек болады? Енді көмектескілерің келетін болса, ақша жинап, мүгедектерге арналған отыратын арба алып беріңдер. Ол жігітке арба дәл қазір керек. Өзім де жақсы бір нәтиже беретініне сенгем. Бірақ амалғанша. Неге ноутбукты алып келмедің? Ренжімеш. Бара алмадым. Мамам хабарласып бір жұмыстар шығып қалды. Жарайды. Алып келгенің жақсы болар еді. Бүгін барып алып келем. Кіруге рұқсат берген? Сәлем, Мәди. Сәлем, Мәди. Саламатсыз. Шыға тұршы. Жарайды. Қалың қалай? Жігіттердің барлық қайғырып, саған көңіл айтып жатыр. Маған жандарың ашымай ақ қойсыншы. Жарай ма? Өтінемін. Мәди, қалай жанымыз ашымайды? Бәрі де бірге жүрген достары ғой. Сенімен жұмыс жайлы ақылда сайын деп едім. Жұмыс жайлы? Түсінбейдің. Сенің жаңа бағдарламаң жайлы. Шығармашылық жоспарларын білейін деген. Қайдағы шығармашылық жоспар? Қайдағы бағдарлама? Сен не айтып тұрсың? Сен мені маза қып тұрсың ба? Әне менің шығармашылық жоспарым. Барып отырып көрсеңші, ойға қандай жоспар кіретін сонда түсінесің. Мен жаңа сенің дәрігеріңмен сөйлестім. Ол кісі сенің тәуір болып кетуіңе үміттеніп отыр. Үміттенудің қажеті жоқ. Мен мүгедекпін. Бітті. Ендігі өмірім осы арбада өтетін болады. Көрге болам екен? О, біздің жігіт осы екен ғой. Өтінемін. Кірмеңдерші мұнда. Шығыңыздар. Сен де менің мазамды алмашы. Кетіңдер! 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 Маған жандарын ашмай ақ қойсын. Жүр